Саламатсыздар ма оқушылар? Жақсы балалар, бүгінгі сабақтың тақырыбы қозғалмалы ойындар дене шынықтырудың компоненті ретінде. Бүгінгі сабақтың мақсаты дене жаттығулардың ретін орындай білу. Енді әрі қарай балалар, біз жаңа сабақтың кедергілер алабынан және ойындарды бастамас бұрын алдымен бой жазу жаттығуларын жүргізіп алайық. Ал сап оңға бұрыл, жаймен қолымыз белімізге қойып, жаймен жүреміз. Ал бастап жүрейік. Жаймен жүреміз. Ал түгел маған қараймыз, саптан шықпаймыз. Біріміздің артымыздан біріміз. Жақсы. Енді біріншілер бір қадам алға. Біріншілер бір қадам алға. Біріншілер бір қадам алға. Екіншілер үш қадам алға. Бір, екі, үш. Молодец. Үшіншілер бес қадам алға. Бір, екі, үш, төрт, бес. Молодец. Енді бағымыз қолымызды қоямыз. Yes.
Ал әрі қарай. Сақ. Тік тұр. Тік тұр. Молодец. Жақсы балалар, қазір біз екі топқа бөліп кедергі алаңына өтеміз. Сондықтан екі топқа бөліп алайық. Бір-екке саналамыз. Бірінші, екінші, Жақсы, екі қадам алға. Бір, екі, молодец, ал. Енді жайғана екінші топтар, қарапта жүйіп. Келесі, баста. Әрі қарай балалар, сіздер көріп тұрсыздар, иә? Екі топқа бөлдік, сіздер көріп тұрсыздар, мынау кедергілер алады. Қазір сіздерге бірінші қандай жаттығу жасайтындарды көрсетемін, сосын менен қайталайсыздар. Екі топ бастайды. Бірінші қол үшін тұрып, мына кедергілер алатынан өтесіздер, жай ғана өтіп, сосын жүгіріп келесіздер, иә? Келесі оқушыға қол бересіздер. Сосын келесі оқушыға кедергілер алатынан өтеді. Түсінікті ғой, иә? Ал келесі сұраған кезде бастаймыз. Дайынсыздар? Жарайсыңдар. Так, жақсы. Жақсы, жарайсыңдар. Келесі ойын. Келесі, алдымызда доп. Алдымызда доп. Мына доппен біз кедергілер алатынан доппен қалып өтеміз. Яғни сосын допты алып. Алғашқы екі оқушы мына доппен кедергілерді өтіп, тез барады. Келесі, жүгіріп келесіздер, қайтадан кедергілерді өтіп, қол беріп, келесі оқушы барып, допты не істейді, алып, келесі оқушыға береді. Түсінікті ғой? Ал. Доп. Бастаймыз. Иә, тез жүгіріп. Өтпетеміз допты.
тигізеді. Түсіндіңіздер ме ойынның шартын? Сосын оқушы қашақта бұл оқушы қуады ол оқушы. Түсінікті ғой, иә? Ал түсінікті ма ойынның шарты? Кеттік. Бір оқушыға бере қой. Қалған сап, түзел, тік тұр. Жақсы балалар, бүгінгі сабағымыз ұнады ма? Бүгінгі сабақтың мақсатына жеттік пе? Жақсы, жарайды. Онда балалар сабағымыз осымен аяқтаймыз. Сау болыңыздар.